14-де студент атанып, 21 жасында доцент атағын алды. Ертеден 3 жасқа жетпей әрптандым, 4-те көбейту кесесін білдім. Біз білмейтін қазақ вундергендігім. Дайындаламыз 22 қосу 22 алу 44 қосу 55 жауап 55 өте жақты. Олардың ойлау жүйесі қатарластарынан озық. Кез келген есепті ойша шығарудың құпиясы неде? Екі қолдың бір уақытта жұмыс істеген, ол да екі мидың бір уақытта жұмыс істеуіне әсерін тигізеді. Вундергенттерді дер уақытында дұрыс жолға салмаудың салдары қандай? 21-24-тен кейін психикалық ауытқушылық, шизофренияға алып кетеді. Дарындылар туралы тың деректер, арнайы хабар. Астанадағы бұл балабақшада 300-ге жуық бүлдіршін тәрбиеленуде. Ауыздарынан ана сүті кетпегендердің арасынан біз іздеген мына бала Арын Тынышбек. 4 жастағы жеткіншек зеректігімен бірден дараланды. Миллионға дейін тоқтаусыз санай алады. Өз жасына лайық бағдарламаны бірден меңгергендіктен оны өзінен үлкен топқа қосқан. Ұйымдастырған оқыс әрекетінде күнделікті болып жатқан соның бәрін жаңа тақырып болса зейінмен тыңдап өте бір өзінің білімімен көзге түсіп отырады. Жасы 4 жасар болғанымен 5 жасар баланың білім деңгейін көрсете алады. Арынның дарынын анасы Назгүл 3 жасында байқаған. Бүлдіршін ұялы телефондағы туған туысқандарының нөмірін түгелдей жаттап алған. Бір қызығы, ол әріппен санауды білмей тұрып, нөмірлерді есте сақтауға үйренген. Арын, әженің нөмірін айтыңызшы? 8-7-0-6-0-9. Санауға, жаттауға жүйрік болғанмен Арын сөзге шорқақ. Қатарластарымен ойнағаннан көрі өз бетімен ойыншы құрастырғанға бейім. Психолог Лимана Қойшиева бұл вундергентке тән белгі деген қорытындыға келді. Оның бір бейіптелігі бар. Көңгіш емес, олар бейімделгіш емес. Ол өзінің ойымен, өзінің бір идеясымен ғана жүреді оның бала болғандықтан. Жаңағы бір ортаға бейімделіп кетуі кішкене қиындау болады. Сондықтан да көпшілігінде өзінің тыңдайтұғын балалармен дос болуға тырысады. Арын отбасында 4 ағайынды. Анасы Назгүл өзгелері бір төбе, Арыны бір төбе екенін айтады. Олымен қазірден ересектердей сөйлеседі. Аталары математик болған. Бәлкім бұл қабілет қанмен берілген шығар деген болжамы да бар. Бәріміздің үйдегі адамдардың жастарының қаншада екенін біледі. Біздің және туыстарымыздың жастары бізді бір айтқан кезде әкетайым 41-де, анау мынаншада деп айтып отырады. Мысалы бір қалжыңдап бір жолы үйге бір бөлеміздің баласы бар, сол әкеп. Сол ер балаңның жасында үйленесің бе десем, 18 жасында ма деп өз сол сандармен әр көп әуестен еді сандармен. Әркімнің ақ барталасы. Бұл 6 жасында халықаралық додада лауреат атанған Ерсайын Жарасбаев. Ресей Қырғызстан оқушылары қатысқан жарыста бәсекелестерін шаң қаптырды. Жастығына қарамай Абай Ахметтің өлеңдерін жатқа оқиды. Ерсайын 3 жасынан өлең жаттауға машықтанған. Актерлік қабілеті қазірден байқалады. Сахнаға шығуға төселген. Балабақшадағы барлық іс-шаралардың жүргізушісі. Келешекте актер болу бастарманы. Мен өскенде актер болғым келеді. Голливудтың киноларына түскім келеді. Қазақстанды әлемге шығартқым келеді.
Анасы Ақмарал ер сайында жүйрік атта үнемі баптап отырады. Жарыс алдында олымен бірге өлең жаттап жаттықтырады. Мына марапаттардың бәрі көзіммен еңбектің жемісі. Біздің ер сайын ең бірінші алған дипломы ол 2014 жылы «Маленький принц» лауреат бірінші степени, 8-ші международный фестиваль конкурс «Ақ көгершінен» алды. Бұл жерде ол вокалдан өлен айтты, сосын детская мода болды, және таныстыру. Сол жерден бірінші лауреат степени алды. Одан кейін осы жылы, 25-ші наурызда 2015-те осы «Ақ көгершін» конкурсының международный халықаралық бұл жерден гран-при алды. Оның мынандай міне кубығын берді. Әлиям жарғыр деген орысты зам 16-17-ге келген кезі. Әкесі Біржанның бір кездері музыкант болсам деген арманы орындалмады. Дегенмен, Ерсайын болашақта шығармашылық салада биік шыңды бағындырса, арманымның жүзеге асқанын дейді. Жалпы бойымызда ондай музыкаға жақындық, осы шығармашылыққа жақындық деген бар. Сондықтан да сол Ерсайынның бір осы қазір жетістіктері соның бір несі шығар, себебі шығар деп ойлаймын. Бұл жігіт туралы 1987 жылдары бұқаралық ақпарат құралдары жарыса жазды. 14 жасында студент атанған қазақ баласы қоғам үшін сенсация болды. Мәскеуден сол кездері арнайы келген ғалымдар да өз таңданыстарын жасыра алмап еді. Ұзақ жылдардан бері қоғам назарынан тыс қалған вундергентті іздеп таптық. Жалпы оның тарихын мен анамнан бастаймын, себебі мен анам 44 жасында туған. Сөйтіп қартайғанда туған соң маған бірден ересектей қарады. Ересектей сөйлесті, сөйтіп маған айтатын, балам дейтін, сен жауапкершілігің өте мол, жүгің ауыр. Себебі мен сені қартайғанда тудым, қызығыңды көруім керек. Сондықтан мүмкіндігінше білім ал, оқы дейтін. Сондықтан мен ертеден 3 жасқа жетпей әріп таныдым, 4-те көбейту кестесін білдім. Алматыдағы нөмірі 12-ші Қазақ орта мектебінің табалдырын аттаған бала бірінші сынып бағдарламасын бірден меңгерген. Тапсырмаға тоймайтын оқушының қабілеті алғашында ұстаздарын абдыратқан. Тапсырма береді, бірден орындап тастаймын. А мен қасымдағы сыныптастарым жазып отырады, есептеп отырады, а мен болсам бос отырам. Мұғалім келіп сұрайды. Қарағым, Арсамет, не болды? Апай шешіп қойдым, көрсетемін. А жақсы. Апай тағы есеп беріңізші. Сөйтіп қысқасы мезі қылған болуым керек. Содан кейін бұлар Мәскеуден ол заманда, енді кеңестік дәуір ғой, Мәскеуден делегация шақырды білім министрлігінен. Сөйтіп айттым, мына баланың білімін тексерейік деді. Сөйтіп маған жазба жұмыстарын берді, математикадан берді, тағы да бір тапсырмаларды берді. Бәрін тез орындап шықтым. Содан кейін комиссияның шешімі бойынша айтты, бірінші сыныпта бұл баланың істеп отыратын ештеңесі жоқ. Екінші сыныптықын беріп көрейік деді. Сөйтіп екінші сыныптан тапсырма береді, математикадан береді, жазудан береді. Оны да шештім. Содан кейін бұлар қайран қалады. Ойбай, бұнысы несі, бұл балаға обал болған екен, онда үшінші сыныпқа аударайық деді. Осылайша сыныптан сыныпқа секіріп жүріп, Арыстанбек 14 жасында күміс медальмен мектеп бітірді. Сол жылы әлем тілдері институтына қабылданды. Бірнеше жылдан кейін газет беттерінде 20 жасар ғылым кандидаты деген мақалалар қаптады. 23 жасымда кафедра меңгердім, сөйтіп 27 жасымда осы біздің әлем тілдері университетінің халықаралық қатынастар факультетінің деканы болдым. Менің ойымша сол кезде біраз газеттер жазды, ең жас басшы деп. Енді сондай болған шығар енді. 1994-2000 жылдар аралығында дарынды жас ғалымдарға арналған мемлекеттік стипендияны алады. Ал 2000 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Арыстанбекке Мұхтар Әуезов атындағы сыйлықты табыстайды. Бұл ұзақ жылғы еңбектің жемісі еді. Мхм.
Дайындаламыз. 22 қосу 22, алу 44 қосу 55. Жауап? 55. Өте жақсы, дайындаламыз. 77 қосу 22, алу 44 қосу 30. Жауап? 88. Өте жақсы. Есепті ерекше шығарудың бұл тәсілі көпшілікке таңсық. Қазақстанға келгеніне көп болмаған менталды арифметика жүйесі оқушыны ойша кез келген есепті шығаруға үйретеді. Осыдан 5000 жыл бұрын оңтүстік Шығыс Азия елдерінде пайда болған тәсіл бүгінде АҚШ, Сингапур, Малайзия елдерінде кеңінен қолданылады. Жалпы біздің жүйе 10 деңгейге бөлінген. Яғни 10 деңгей ішінде қосуды, азайтуды, көбейтуді, бөлуді және түбір астын шығаруды үйретеміз. Яғни біздің мақсатымыз балаларды кез келген арифметикалық сандарды ойша түрде калькулятордың көмегінсіз жылдам орындау. Бірақ негізгі мақсат емес бұл. Біздің негізгі мақсатымыз осы арифметика арқылы баланың логикасын, зейінін шоғырландыру, сонымен қатар фотографиялық сақтауын жақсарту. Астанада жарты жыл бұрын ашылған мекемеде осы жүйе бойынша 250 оқушы оқуда. Ойша есептеуге үйретудің алғашқы қадамы мына абакус атты құралды меңгеруден басталады. Бұны қалай қолдану керек, сол туралы айтып кетсеңіз. Онда кішкене таныстырып өтейін да, мына бізде абакус деп аталатын құрал. Яғни ол бізде төрт бұрышты жиектемеден тұрады. Осы абакусты төменгі жоғары бөлікте өрілетін көлденең сызықтан. Яғни мыналар бізде шилерден тұрады бірнеше. Яғни осы шилерде орналасқан төменгі тастар және жоғары тастардан тұрады. Енді бір түсінікті болу үшін бір қарапайым бір қосу ма, көбейту ма көрсетсеңіз. Онда иә, бірінші қосу алу мен есеп шығару керек. Міне қараңыз, бірінші 68, қосу 11, алу 64, қосу 31. Жауап болады 46. 7 жастағы жеткіншектер абакус тілін жетік меңгерген. Бұл құралмен жаттыққан кез келген бала орташа 3 айдан кейін ойша есептей алады. Біз саусақпен менталды есептейміз. 11 қосу 22, азайту 33, қосу 66, азайту 66. Кем болады нөл. Ойында елестетеміз. Сонымен біз шығарамыз. 5, келесі сағалға 9. Менталды арифметика баланы тек есепке бауламайды. Бұл тәсілдің арқасында бір мезетте мидың шығармашылық және логикалық екі бөлігі бір мезгілде жұмыс істейтін көрінеді. Нәтижесінде оқушының есте сақтау қабілеті жоғарылап, зейіні артады. Дәстүрлі мектептердегі оқушылардың 90%-ында зерттеу бойынша мидың тек бір бөлігі іске қосылады. Көбіне мысалы дәстүрлі мектептер, иә, соларды алайық. Мысалы үшін бізде былай, балалар қазақ математика сабағын жабамыз, енді сурет сабағын ашайық. Немесе тек қана логика сол жақ ми бөлігі, немесе тек қана оң жақ ми бөлігі шығармашылық. Бізде бір мезгілде екі жақ ми бөлігін жұмыс істету деген жоқ. Соған байланысты біздің жүйеміздің бір ерекшелігі осында. Бірінші деңгейіміз үшке бөлінеді. Kids, Kidri, Junior деп. Kidri бізде 5 жасар балаларға арналған, яғни санды дұрыс білмейді, енді санын үйреніп келе жатқан балаларға. Kids бізде 6 жасар балаларға, яғни кішкене 10 айға есептеп. Junior бізде 7 жас және одан жоғары жастағы балаларға арналған. Күнделіктерінен 4 деген баға арылмайтын оқушылар ойша есепте алудың арқасында аз уақытта қатарластарынан оқ бойы озған. Мектепте бұрын жаман оқитынмын. Қазір абакусқа келдім. Содан мен жақсы оқып кеттім. Балалардан үздік болып кеттім. Бұрынғы білім министрі, қазіргі сенат депутаты Бірғаным Әйтімова менталды арифметиканы мектеп бағдарламасына ендіруді қолдайды. Озық ойлы жастар ел болашағы. Сондықтан өзге мемлекеттердің үздік тәжірибесін алудан ұтылмаймыз дейді. Біздер бір 50-ден астам елдер осымен қазір осы методиканы пайдаланып жатыр. Бірақ та олардың методикалары менің білуімше, олар мектептегі күнделікті міндет түрдегі сабақ емес, қосымша ретінде. Сондықтан да менің ойымша, бүгін таңда біздің осындай орталығымыз бар, ол жаңадан дамып келе жатқан. Егер де шында да балалардың мүмкіншіліктерін, оқушылардың оқу мүмкіншіліктерін көбейтем десе, ата-аналар ондай қосымша жаңағы білім беру ұйымдарына әлде ұйымдастырып, әлде кружок дейміз баяғыда, сосын бейресми түрде оқытуға болады. Музыка.
Ақыл мен ой, интеллектуалды қажет ететін бірден бір ойын ол шахмат. Біздің дәуімізге дейін, мың жыл бұрын үнді жерінде пайда болған ойын түрі бойынша Ласкер Касабланктардың есімі тарихта қалды. Әрине, біз сыртқа таңдай қақпаймыз. Себебі таланты шахматшыдан кенде емеспіз. Жасындай жарқырап жүрген жансаямыз бар. 6 жасында Алматы, 7 жасында Қазақстан чемпион атанды. Қайсары қыз 8 жасында әлем чемпионы атағын алды. Дарынды қызбен сұхбаттасып үлгермедік. Бельгиядағы кезекті жарысқа кетіпті. Есесіне 6 жасында шахматқа ерте әкеліп баулыған әкесі Даниярмен әңгіме өрбіттік. Қызының шахматқа деген қызығушылығын 5 жасында байқаған. Я тренировал старшего сына. Он на 2 года старше Жансей и Жансею. И решил тренировку провести таким образом. Я им показал партию, они ее видели первый раз в жизни, убрал потом доску и сказал: вслепую воспроизведите все ходы. И Жансея все как бы 33 хода в 6 лет повторила. Былтыр Жансая гроссмейстер атағын алды. Бұл дәрежеге 14 жасында қол жеткізген әлемдегі ең жас шахматшының қабілеті шетелдіктерді тәнті етті. Қазақ қызы әлі күнге ойында есесін жібермеді. Күнделікті темірдей тәртіппен жүреді. Тәулігіне кемі 5 сағат шахмат ойнайды, одан қалды жүзумен айналысады. Әкесі әскердегідей тәртіптің арқасында ғана биік белестерді бағындыруға болады деген пікірде. Когда она приезжает после какого-то сильного турнира, я ей даю около 3 дней на восстановление. Она может отсыпаться, ну, в общем, делает, в принципе, что хочет там. В кино сходить, отдохнуть и так далее. А как по прошествии этих 3 дней, естественно, она возвращается как бы в свой постоянный режим. Былтыр Алматыда Жансая Әбдімәлік атындағы шахмат академиясы ашылды. Тұсаукесерге әйгілі шахматшы әлемнің бірнеше дүркін чемпионы Анатолий Карповтың өзі келген еді. Қаршадай қызбен шахмат ойнап, өз бағасын берді. Такая замечательная шахматистка появилась. Ну, конечно, работать нужно, работать, и серьезно работать. Әлем тарихына үңілсек, ерте жастан жаханды мойындатқан ерекше дарын иелері жетерлік. Үнділік Акрит Пран 8 жасында операция жасаған ең жас дәрігер. Ал американдық математик Джейкоб Барнетт 10 жасында университетке қабылданған. Аким Камара есімді мына бүлдіршін 2 жасында скрипкада ойнаған. Мұндай мысалдар көп. Бірақ вундеркиндтің талантын дер уақытында танып, ата-анасы үздіксіз жұмыс істемесе, оның салдары өкінішті оқиғаларға ұрындыруы бек мүмкін. Ол уақыт өте келе ол бала жанып кетуі мүмкін. Сондықтан да мына Ресей шетелдік европалық мысалды алатын болсақ, 17-18-ден кейін өшіп қалады. 21-24-ден кейін психикалық ауытқушылық, шизофренияға алып кетеді. Айнұр Ақылжанова, Астанадағы Назарбай университеті геномдық медицина департаментінің директоры. Алдағы 2 жыл көлемінде вундерген жеткіншектерді зерттеуді қолдарын алмақ. В нашем центре, как бы сейчас мы предполагаем запустить одну программу, она будет связана с нейросайенс, то есть у нас несколько групп, которые работают в этом направлении. И мы хотим начать изучать это, если получится, с точки зрения эпидемиологии, и в дальнейшем, может быть, и генетику сюда посмотреть, насколько генетически влияют эти изменения, мутации или какие-то, есть ли они или нет. Алғашқы кейіпкеріміз арынды ата-анасы қабілетін ары жетілдіру үшін менталды арифметиканы оқытуға бермек. Ал ерсайынның мақсаты айқын, актер болуға қазірден дайындалуда. Саналы ұрпақ, ұлт келешегі, дарынды жеткіншектерді жетілдіру қал бесіктен басталады.